Атырауда алдағы 10 күнде күн суытады. Синоптиктердің болжамынша сынап бағанасы бірден 17-20 градусқа дейін төмендейді. Ал күндіз 2-5 градус аралығын көрсетпек. Желтоқсанның 20-сынан бастап жаңбыр аралас қар жаууы мүмкін. Көктайғақ пен күшті жел қолайсыздық туғызады. Қазгидромет болжамына сәйкес желтоқсан айында ауа райы жиі өзгеруі күтілуде. Кейбір аудандарда қар көп жауып, боран болады. Оңтүстік өңірлерде жаңбыр жауып, соңы қарға ұласады. Тұман, көктайғақ, екпіні секундына 15-30 метрге дейін немесе одан да көп жел соғады деп күтілуде. Жауын шашын тоқтап, тұрақсыз болған ауа райы аязға ауысады. Бірінші онкүндікте тұрақты ауа райы күтіледі. Яғни солтүстік батыстан келген суық антициклонның әсерінен жауын шашынсыз ашық ауа райы күтіледі. Бірінші онкүндікте соңында және екінші онкүндіктің басында фронтальды бөліктердің өтуімен тұрақсыз ауа райы күтіледі, яғни жауын шашын жауып, қар аралас жаңбыр болады, тұман күтіледі, көктайғақ болуы ықтимал. Мамандар қытымыр қыс пен қақаған аяз әлі алда екенін айтып, одан қорғанатын қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтауға шақырды. Қыс кезеңінде жолға шыққанда естен шығармау керек төменгі ережелерді баяндаймыз. Метеорологиялық мәліметтерді тыңдай отырып, немесе өзіңізді қоршаған табиғатты айналаны бақылау арқылы ауа райының өзгеруін қадағалауға тырысыңыз. Жылы киініп шығыңыз. Суық ауа райында әсіресе қатты жел кезінде жалпы денеңіздің жекелеген жерлерін үсік шалдырудан сақтаныңыз. Өзіңіз жағдайыңызды үнемі бақылауда ұстаңыз. Тоңып қалған жерлеріңізді барлық қолжетімді жолдармен жылытыңыз. Ауа райы нашарлайтынына жолдың адастыруы мүмкін екеніне әрқашан дайын болыңыз. Биыл Қазгидромет мамандары Қазақстанда қыстың ерекше жылы болатындығын және мұндай ауа райы 2001-2002 жылдары тіркелгендігін айтқан. Ауа райының күрт жылынуына Атлантикадан жететін жылы және ылғалды ауа массасы әсер етуде. Кауһар Нұрлыбекқызы, Қуаныш Бекбергенұлы, жаңалық қызметі.